Оралда асық атудан жасөспірімдер арасындағы облыстық чемпионат қорытындыланды. Жарысқа 6 ауданнан жиналған 43 спортшы өзара кім мықтыны анықтады. Жеңімпаздар маусым айының соңында Қарағанды қаласында өтетін республикалық біріншілікте өңір намысын қорғайды. Асық ату ойыны ақыл ойдың жетілуіне әсер етіп, ептілікке, мергендікке тәрбиелейді. Төл ойынның ауқымы жыл санап кеңейіп келеді. Тесінше, жасөспірімдердің бұл спорт түріне деген қызығушылығы артты. Облыстық чемпионатқа қатысушылардың ішінде өзге ұлт өкілдері де бар. Асық ойнағанды ұнатамын. 7 жасымнан үйірмеге қатысамын. Түрлі жастарға қатыстым. Аудандық іріктеу кезеңінде жақсы нәтиже көрсетіп, облыстық чемпионатқа осымен екінші мәрте қатысудамын. Ұлттық спорт түрлері бойынша балалар жасөспірімдер мектебінде осыдан 2 жыл бұрын ашылған асық ату үйірмесіне 80-ге тарта бала қатысады. Ал өңірде 500-ге жуық жасөспірім айналысады. Десек те ауыл мектептерінде төл ойыннан сабақ беретін кәсіби маман тапшы. Дене шынықтыру пән мұғалімдері айналысады бұлармен, бірақ та арнайы бір семинарларға, яғни бір сертификаттары бар тренерлер аз. Тек қана біздің ұлттық спорт мектебінде ғана осы бапкер республикалық семинарға қатысып, өзінің сертификаттарын алып келді. Рухани жаңғыру бағдарламасы аясында өткенде ересектер арасында өткен болатын, енді мына жасөспірімдер арасында. Облыстық чемпионат қорытындысында 43 спортшыдан оза шапқан 6-уы республикалық жарысқа жолдама алды. Жеңімпаздар 17-сі мен 20-шы маусым аралығында Қарағандыда өтетін ел біріншілігіне қатысады. Командалық есепте Бөрлі ауданының оқушылары алдына жан салмады. Оралдықтар 2-ші, Зеленовтық Орендер 3-ші орынды еншіледі. Гүлдена Юпова, Нұрлан Идер, Алтынбек Абделов, Ақжайық арнасы.